Сау саламатсыздар ма, қымбаттыларым? Бүгін қасиетті жұма. Жұмада тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын, дендеріңіз сау болсын, жолдарыңыз әрқашанда ашық болсын. Таңда жазылған өлеңімді оқып берейін. Біреулер жүр өмірде біреудің бағын көре алмай, көз қарайып, іштарлық, ойлағаны жамандық. Көңілдегі таршылық бақытқа болар кедергі. Біреу асса, көре алмай, бар боп тұрса, бере алмай, маза қашып бойынан. Әр ісінде шалалық, қызғаншақтық бойды алып, аяққа тұсау салады. Бес саусақтың саласы бірдей емес ешқашан. Арам келсе ойыңа, кәлима айтып қаш одан. Бойыңда болсын тазалық, жүрекке үміт беретін, басыңды бөлер бақытқа, тыныштық келер жаныңа. Сау саламатта болыңыздар. Жұмадан жұмаға аман есен жете берейік. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тіледім.